Облыс әкімі Айдарбек Сапаров Петропавлдағы құрылыс алаңдарында болды. Аймақ башысы ең алдымен жаңа Южный шағын ауданына барды. Аумақ жерлер салынатын 1000-ға жуық учаскеден тұрады. Негізі мұнда жарық тарту жұмыстары жүргізілу тиіс. Іске жауапты жергілікті электромонтаж акционерлік қоғамы. Алайда мұнда не техникада, не оны басқаратын адамды көрінбейді. Әзірге бағандар ғана қойылыпты. Іске жауапты компанияның жұмысын тапсырыс берушінің атынан технадзор серіктестігі тексереді. У нас ордер на производство строительно-монтажных работ получен. Негізі құрылыс монтаждау жұмыстарын жүргізуге 30 мамырдан бастау туралы ордер бар. Әзірге бағандар қойылды. Мердігер компанияның жұмысын тексереміз. Олар бізге құжат жүзінде қандай шаруа атқаратындарын көрсетеді. Біз өз тарапымыздан сол құжатты тапсырыс берушілерге көрсетіп, жұмысқа кірісеміз. Жалпы кесте бойынша бұл жерде 143 адам жұмыс істей алады. Мамырдың 30-нан бері 2 аптаға жуық уақыт өтті. Осын алға тартқан Айдарбек Сапаров жауапсыз мердігерлердің іс-әрекетіне қатысты наразылығын білдірді. Жалпы инженерлік коммуникациялық желі тартуға облыстық бюджеттен 2,8 миллиард теңге қаражат бөлінді. Қала әкімі Руслан Аңбаевтың айтуынша, жұмыс жоспар бойынша ағымдағы жылдың соңына дейін тындырылуы тиіс. По условиям договора данный проект 2023-2024 года. Негізі инженерлік жобаның жүзеге асырылу мерзімі 2 жыл. Мердігерге қаржы биыл толық көлемде берілгендіктен электр желісін тарту жұмыстары ағымдағы жылы аяқталуы тиіс. Кейін Айдарбек Сапаров Солнечный 2 кентіне барды. Шағын аудандағы құрылыс жұмыстарына Альфа-Север серіктестігі жауапты. Жаңа 2000-нан астам үй болуы тиіс аумаққа да облыстық қазынадан 6 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Бүгінде 100 шақырымнан астам электр желісі, 37 қосалқы станция мен 68,2 километр су құбыры тартылған. 54 шақырымға жуық жол салыныпты. Ендігі кезекте шағын ауданды абаттандыру жұмыстары қалып отыр. Ал мына жерде Ұлттық ұлан академиясының жаңа кешені құрылысы жүріп жатыр. Шаруа 2020 жылдың сәуірінде басталған. По проекту 10,8 миллиардов выделено денег. Жоба бойынша 10,8 миллиард теңге бөлінді. Биыл 4,7 миллиардын игерді. Жоспар бойынша 660 орындық казарманың құрылысы биыл аяқталуы тиіс. Ал мына жақта мәдени демалыс орталығы салынуда. Бұл жерде 800 орындық зал мен мұражай болады. Кешен құрылысына Аш-строй серіктестігі жауапты. Казарма биыл қолданысқа тапсырылмақ. Ал келесі жылы қалған нысандар. Нақтырақ айтсақ, спорт залы және мәдени демалыс орталығы пайдалануға беріледі. Әзірге шаруаның 60% тындырылған. Өңір басшысы Уәлиханов көшесіндегі көп қабатты үйлердің маңайын абаттандыру мен инженерлік коммуникациялық желілерді тарту жұмыстарымен танысты. Бұл іспен Тарас Энерджи серіктестігі айналысуда. Қала әкімі Руслан Аңбаевтың айтуынша, компания өкілдері кестеден қалыс қалып жатыр. Мы вынуждены будем вести претензионно-исковую работу на расторжение данного. Тарас Энерджи компаниясымен келісім шартты бұзуға мәжбүрміз. Жұмыстың тұралап қалуына байланысты конкурс жариялаймыз. Өз тарапымыздан жобаға толығымен түзету енгізуге келістік. Оны бюджеттік комиссия қолдады. Алайда көріп тұрғандарыңыздай, іс барысы бастапқы кезеңнен жылжыр емес. Неоднократно проводилось совещание с подрядная организация на всех. Мердігер ұйым өкілдерімен осы жөнді бірнеше рет кездесу өткіздік. Алайда олар облыстық және қалалық әкімдіктердің қойған талаптарын ескермегенін көріп отырмыз. Осыған ұқсас жағдай Горький көшесіндегі көп қабатты үйлерде де байқалады. Тараздық мердігердің жауапсыздығына тұрғындар әлі күнге дейін пәтерлеріне қоныстана алмай отыр. Бейінді басқарма басшысының айтуынша, серіктестікпен жасалған келісім шарт бұзылады, кейін қайта мердігер таңдалады. Самал Жүнісова, Александр Янсен, МТРК.